Омар радиаллаху ан халифалық кезінде Абдуллах бин Мас'уд, Аллах ол кісіге разы болсын, Омардың қол астында жұмыс жасайтын. Омар радиаллаху анху ол кісіге 80 мың немесе 8 мың Аллаху алам айлық тағайындап айлық беретін. Бірақ ол кісі айлығын алмайтын, керек емес дейтін. Арадан біраз күндер өткеннен кейін Абдуллах бин Мас'уд ауырып төсек тартып қалады. Өлім аузында жатқан кезінде алдына Омар радиаллаху анху кіріп келіп, жағдайын сұрап, халің қалай дейді. Сонда Абдуллах бин Мас'уд жақсы, Аллахқа шүкір дейді. Сонда Омар радиаллаху анху: саған шығарған айлығым жиналып қалды, алмадым. Енді еш болмасам қыздарыңа қалдырып кетсейші дейді. Ол кісінің қыздары көп болатын. Абдуллах бин Мас'уд Омарға қарап тұрып: менің қыздарым аш қалады деп қорқасың ба? Мен қорқпаймын дейді. Өйткені олар шам намазынан кейін Уақиға сүресін оқиды дейді. Сен естімеп пе едің? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам шам намазынан кейін кімде-кім Уақиға сүресін оқыса, Аллах тағала ол адамға сондай ризық береді, ол адам ешкімге мұқтаж болмай қалады дейді. Субханаллах. Мен мұсылман бауырларға осы ұсынысты ұсынайын десем, көп бауырларымыз Құран оқу білмейді. Сондай бауырларымыз бар, ұйықтайтыннан алдын соткасына бір қарап қоймаса, WhatsAppқа бір кіріп қоймаса ұйықтай алмайды. Бірақ сондай бір бауырларымыз бар, ұйқыдан алдын бір Құран оқып қоймаса, бір мүлікті оқып қоймаса, бір Бақара сүресінің соңғы аяттарын оқып қоймаса, ұйықтай алмайды. Бірақ ол Құранға байланған, ал мынау суреттегідей телефонға байланған. Не айырмашылығы бар?